Алматы Бішкек тасжолындағы көлік апатынан жапа шеккендердің біреуі есін жиды. Шұғыл жасалған операциядан соң жансақтау бөлімінде жатқан ол бүгін хирургия бөліміне ауыстырылды. Оның үлкен ұлы әлі ес-түссіз, жағдайы біртіндеп жақсарып келеді. Ал екінші баласы хал үстінде жатыр. Бұл туралы Жамбыл аудандық ауруханасының дәрігерлері айтты. Естеріңізге сала кетейік, жол көлік оқиғасы кеше Алматы Бішкек тасжолының 84-ші шақырымында болған. Жеңіл автомобиль мен жүк көлігі соқтығысып, жантүршігерлік апаттан 5 адам қаза тапты. Тағы 3-ші ауруханаға түсті. Қазір қайғылы жағдайға қатысты қылмыстық іс қозғалды. Жол көлік оқиғасы бойынша тиісті экспертиза тағайындалып, Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 345-ші бабына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізіліп жатыр. Аталған дерек облыстық полицияның тергеу басқармасының өндірісінде.